Ел ішінде мемлекеттік қолдауды тиімді пайдаланып, жеке кәсіп ашқан тұрғындар қатары артып келеді. Мәселен, жұмыспен қамту 2020 бағдарламасына қатысқан Сәмек Бахаттың отбасы бей байлап, Павлодардың Ақтоғай ауылының тұрғындарын ұлттық сусын қымызбен қамтып отыр. Жеңілдетілген несие жылқы алып, оның сүтін табыс көзіне айналдырған отбасының тыныс тіршілігімен тілшіміз танысып келді. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасына қатысып, кәсіп ашуға болатынын естігенде бұл шаңырақ ойланбастан жылқы өсіруге шешім қабылдайды. Шөген Қуат 13 жасынан бастап бие сауыпты. Сондықтан ұлттық сусының бабын жақсы біледі. Бұрынғылардың бергі келетін ата-бабаларымыздан келетін дәстүр ғой енді ол қымыз деген енді жақсы. Енді денсаулыққа пайдалы жүзек қой қымыз шығады сары. Жақсы болады енді қымыз. Май түсіп тұрады бетіне. Шипалы сусынды ауыл халқы көп тұтынады. Сағат сайын сауылатын биелердің саумалы сабаға құйыла береді. Бабына келтіру үшін үздіксіз пісіп тұру керек. Машақаты мол тірлікті жеңілдетудің амалы да табылыпты. Қымыз пісетін мына құрылғы қолдан жасалған. Төрт түліктің төресі жылқы бағу бұл отбасы үшін еш қиындық туғызбапты. 2 миллион теңгеге сатып алынған 10 бие шығынды толық өтеген. Кәсіпкер шаруашылығын кеңейту мақсатында биыл 600 гектар жер алыпты. Енді мал басын көбейту көзделіп отыр. Мен өзі басым бұрында жылқыны жақсы көретінмін. Бұрында 97-98-лерде де бие сауып жүргенбіз. Бірақ соңғы кездерде мына осы 20-20 деген бағдарламасы халыққа өте ыңғайлы. Дұрыс қолдау екен. Аудан бойынша 37 миллион 300 мың теңге бөлінді осы жылы, ағымдағы жылы. Соның 37 миллион 300 мыңға 14 қатысушы толығымен өз бизнесін және кеңейтуге шағын несиелер алды. Ақтоғай ауданында тұрғындардың көбі несиені мал өсіруге алады. Бірінші алған қаржыны қайтарып, кәсібін кеңейту үшін мемлекеттік бағдарламаға қайта қатысып жатқандар бар. Қырылғаш Қасиетов, Арман Якубов, Алексей Мельницкий, 24 KZ, Павлодар облысынан.